Пинкманның оқиғасы. Алдыңғы бөлімде. Оо, тоқта, братан, не болды? Неғып пистолет жақындап тұрсың? Пинкман, сен мен жаным өте көп білесің. Сондықтан қош бол. Аа, жоқ. Ойбай, братан, атпа, атпа. Мәсі. Пинкман, ұша. Не болды? Сен атқан жоқпын. Кімді аттың? Алтында көп тұрсың ба, апчықты? Иә, мен қорқып жүрдім ғой, Джимми. Мен атамын деп ойлап қалдым ғой сені. Сөтінші, бұны мен бандыда болғам ғой, соның мүше шығын ғой. Ана жатқан ба? Ана нарып тастадым ба сен сонда? Иә, иә, машинасы жасып көбін ба? Грув стрит па сонда осылар? Джимми, мен қорқа бастадым. Пинкмен, уайымдама. Қазір саған автомат ап береміз. Ешкім тиіспейтін болады саған. Автоматпен, бірақ мен атуды білмеймін ғой, Джимми. Үйретесің ба? Ой, беріп аласың. Қиыншылығы жоқ оның. Болды ғой онда. Және киімді ауыстыра салу керек. Жарайды, ауыстырсақ ауыстыра салайықшы. Все, Джиммидің артынан еріп отыра берейік, маған киім ауыстыру керек дейді ғой. Қазір Грув стриттің адамдары іздеуге кірісіп те кетуі мүмкін. Өте қауіпті бандалардың бірі сияқты ғой мына Грув стрит деген. Е, че там, мынаға не болды, Джимми, братан? А, не болды? Е, машина жанып жатыр. Машина жанып отыр. Қуасың ба? Братан, не от машинаңа? Е, машина аптыса қазір сенге жарып кетті. Е-мая, шынымен де мигіне тиіп кетуі мүмкін ғой, анау жарылса. Е-ма, артқа қарай қояйық. Е, Джимми, не ғып жанып отыр, не істедің сен анаған? Е, білмеймін, қызық кетті ғой машина. Е, Мерседес деген шыдамды машина еді ғой, өшкен сияқты ғой. Айнап, айнап. Өшті, өшті, братан, түтін шығып жатыр, қара. Әшейін жай ғана түтін шығып жатыр, нормальный бәрі. Не істейміз бұны енді? От алдырып көрші. Е-мая, абайлаш, абайлаш. Ойна, от алмайтын сияқты ғой, қайтадан жақ. Эвакуатор шақыр, братан. Сүйреп апарамыз, немесе механиктарды ма шақырсай? Бар ма ондай номерлер бар ма? Сөйтеміз а? Сөйтсеш. Иә, нөмір болу керек. Жарайды, онда механиктерді күтейік, от алдырма, қарап тұра берейік осы жерде. Алысырақ тұрайықшы, братан, тағы да қазір баң етіп жарылып кетсе, иә, мен машинамның қасында тұрайық. Мә, ана витті қарашы, қандай керемет суды қарашы. Менің шашым сияқты розовый болып тұр ғой мына жақтың бәрі. Сенің шашың түсіні бояу керек болады ғой бізге. А че, танып қоя ма не? Блин, мен шашым боямаймын мен, братан. Еге наурыз алып тастау керек болады. Тақыр бас боламыз а, көруге болады оны. Қазір қалаға барамын. Қайсын таңдайсың? Шашым түсін бояғым келмей, тақыр бас болам ау деймін. Әйтпесе танып қоя ма? Иә, танып қояды, сенікі розовый ғой. Келе жатыр, братан, қара, механиктің өзі де келе жатыр. Короче, братан, у меня машина загорелась. Попробуй починить, посмотри там, под капотом. Да, запрыгивай за руль. Менің BMW-м керемет қой, елмая түріне любой адам сынады ғой. Че там, Джимми көлігін жөндеді ма, не қылды? Че там, механиктар жөндеді ма, братан, не қылдың өзі? Е, моторды ауыстыру керек дейді ғой. Мәссаған, сен бұда қандай мотор тұрғанын білесің ба, 6 литровый? Қымбат, машинаңнан қымбат. Дейді ғой, мотор жабысып қалды дейді ғой. Е, не істейміз? Білмеймін ғой, осы жаққа қалдырып кету керек сияқты ғой. Жарайды онда, братан, кетейікші мына жақтан. Тағы да Грув стриттің адамдары келіп атып тастаса, жүр менімен кете берейікші. Сөйте кетті, эвакуаторға звондадым, алып кетемін деді. Все, кеттік онда, менімен бара берейік. Мен BMW-м бұзылмайтын шығар деп ойлаймын енді. Все, отыр, менің BMW-м қатты жүретінін білесің ғой. Ремен тағып алдың ба? Иә, тақтым ғой. Мен былайынан дрифтпен айдайтын әдетім бар, әйтпесе көрдің ба? Боком лашин, тема дрифтовать етеді мына BMW, ұнайды маған өзіме. Қазір біз қайда бара жатырмыз, киім ауыстыруға, шаш алуға ма? Бірінші саған иә, шашын алып тастау керек, ана розовый. А, все, түсінікті. Че там, Пинкман? Ау, шашын алып тастайтын болдың ба, ей? Бояйсың ба? Мә, білмей тұрмын, алып тастай саламын ау деймін, бояғым келіп тұрған жоқ. Алып тастайсың ба? Иә, тез өседі ғой менің шашым бәрібір де. Ассалаумағалейкум. Уалейкум, не керек сендерге? Шаш алу керек. Болды, отыра бер. Пинкман, отыра бер. О, все, мен шашымды алып тастадым, тақыр бас маған жараса ма, білмеймін қазір, Джиммиден сұрақ береміз. О, Джимми, е! Пикмен, сен ба? Е, мен ба? Неге ған шашына? Е, не, ұнамай тұр ма не? Шашың қайықты? Е, алып тастадың ғой налысы. Е, ма, мен өз өзім көптім ғой, не? Е, прикол ұстамас, е, кетші, қудыртпас, е, братан, е, ма, сен де тема прическа жасаттырып алыпсың ғой? Үстін бояп тұрғансың ба, не істегенсің? Білмеймін ғой, біраз істеді ғой, е, жарайды, киім алайықшы, е, кеттік, тұрсақ тұра береміз мына жерде, бір бірімізге қарап. Саған енді айна керек емес, менің шашыма қарай саласың. Иә, ал Пинкман, саған киім алу керек. Все, смело алып тастаймыз ғой, көрейік не киімдер бар екенін. Шапка. Е, шапка киіп алам ау деймін, басым қатып қалмас үшін. Мынау ала ала шапка ұнап тұр, осыны сатып ала салайық. Үстімізге мынадай бір олимпика жетеді бізге. Қып қызыл трико ала саламыз, қара кеды, очки. Бізге теңкелетінде жоқ қой. Вау, не деген красавчик тұр мына жерде. Не деген шапка, қандай очки, спортивка. Базар жоқ, мына мен любой қызды сындырам ғой. Мен барып Джиммимен сөйлесіп көрейінші. Е, Джимми, че там? Мә, саған стильный болып кетіпсің ғой сен. Иә, нормально. О, спортивка, че, удобно ма? Конечно, удобно. Любоймен төбелесем ғой мен мынау киіммен бар ғой. Бау, нас, ой, кешір, кешір, байқа ауыстырып жібердім. Кіммен төбелесем деп жүрсің? Жа, кешір, екінші рет қайталанбайды. Шапкана. Ой, сол басым қатып қалмасын деп киіп алғанмын ғой. Е, шапка қалай ілініп тұр ма, не істеп тұр? Шегемен қағып қойғансың ба? Е, братан, қойшы, қудыртпашы, прикол ұстай бермеші. Братан, енді маған автомат сатып аламыз. Иә, енді автомат алу керек. Е, машинаны айдап көрсең болады ма? Давай, давай, айдай бер, смело ғой. Осы жа
жақын жерде ба автомат сататын? Давай кеттік со жаққа. Сосын маған атып үйрену керек, ата алмаймын ғой мен автоматты мүлдем. Ammunition guns ammo buy seal дейді осы жерме братан. Иә, дайынсың ба? Дайынмын ғой, көп па бұның ішінде қару-жарақтар? Ой, жетеді. Қазір көреміз не бар екен. Вау, снайпер, мәсан, ракетомет. Қандай қару аламыз маған? Қандай алғың келеді? Любой бола береді. Автоматическая винтовка. Купить. Алдың ба? Міне, МК сатып алдым. Енді атып үйрену керек, маған қала атады, көрсетіп жіберсей. Давай қаланың шетіне барып үйренейік. Ешкім жоқ жаққа, тауға ма? Все, братан, автоматты багажникке салып қойдым. Кеттік, сен айдайсың ба тағы да? Иә, мен айдайын. Жоқ, ұнап қалды ма BMW, братан? Иә, жақсы екен. Мә саған, енді сенде көлік жоқ па? Сонда көліксіз жүресің ба не? Машина керек иә маған. Ақша бар ма сенде өзі? Ақшам бәрі үйде. Кеттік, онда ат су дүрені алайық, содан кейін үйге барамыз. Дайынсыз ба, Пикман? Дайынмын. Әбетші. Көздесі сен аға. Кен дұрсап көздеп тұрсың ба? Иә. Енді анау кнопканы басасың. А, былай ма? Ой, ё-моё, мынау қатты түйреді ғой, айтпайсың ба? Ей, ұстасай, спокойно сап тұрсың ба? Ё-моё, мынау отдать тебе страшно, күш керек қой мынау, бар күшім салайыншы. Ставатырм. Қалай болыватыр ма? Болыватыр, наған үйрену керек. Қалай үйрену? Міне, былай үйреніп алсам болады. Көтер жібереді. Кен ач сен. А, басып тұрмай, бір-біріндеп басып отсың ғой сен, айтпайсың ба? О, бір-біріндеп бассаң жақсы екен ғой, кішкене оңайырақ. Үйреніп алсам болады, басып тұрыпты. Үйренген сияқтымын, Джимми. Болды. Иә, жетеді, оқтырылтпай ақ қой. Енді не істеу керек? Бізге үйге бару керек, ақшаны алып кету керек сол жақтан. А, сен машина аласың көзіңе? Білмеймін, сол ақшаға көбеміз ғой. Кеттік онда үйге. Әйтпесе жаңбыр жауып кетті ғой, жорып кеттім мен. Чатам Пинкман. Мә саған, мына жақта біреулер тұр ғой, братан, қара. Жоқ, мына жақта адам да көп қой. Сөйлесіп көрейінші, күте тұр. Иә, сен сөйлесіп көрші. А, так автоматым бар. Қолданайын ба, қолданбай ақ қояйын ба? Джимми. Көрсетпей ақ қой, көрсетпей. Жарайды, кеттік сөйлесейік. Мә саған яқты геліктер қаптап жүр ғой. Что, где X5 мы? Приехал, да? Какой X5? Я тебя не понимаю. Кто тут главный? X5 мы где? Кто украл? Я главный. Ща, подожди. Братан! Қаштық аналар X5 жайлы сұрап отыр. Ё-моё, қолап келе жатыр. X5-ді ма? Иә, білесің ба? Сен алып кетіп қалған ше? Соғысқандағы. Сол жігіттердің ағалары сияқты ғой анау. Останавливайся, давай, давай, давай. Отстаньте! Останавливайся. Уважаемый, останавливай. Давай, Джимми, ё-моё. Білмеймін ғой. Ёк. Ломана бетте все гг. Чего тебе же какая кашка там? Коробочку. Давай, Джимми, беги, я тебе верю. Чё ты делаешь? Не таранти, это. Тауга. Давай, менің BMW бәрінен озып кету керек. Сен дұрыс емес қашып баратсың, Джимми. Ехать некуда. Дұрыс емес. Тауға шықпау керек еді. Ё-моё. Давай, қаш. Таудан түсеміз. Таудан түсеміз. Блин, талдың үстінде жүрік қой біз. Все, бітті. Джимми, не істейміз, айтшы, түсеміз, а? Стоять, ты у меня на прицеле. Быстро, выходи. Все, тусик, болды, біттік біз. Давай на выход разбираться. Айтпесе, ату мүмкін. X5, значит, угнали, не хотите отвечать? Да, мы уже подарок. Где мои деньги тогда за X5? У нас нету денег. Там на нем, как нету денег? Давай мы тебе этот X5 вернем. И тогда я вашу машину конфискую. Дайте нам время. Давайте так тогда. Сколько времени вам надо? Давайте 2 дня. Окей, о, еще лучше. 2 дня, все, без проблем. Все, договорились. Ё-моё, Джимми, біз оңай құтылып кеткен сияқты мыз аналарды, не? X5-ті давай аламыз ба? Білмеймін, ё-моё, бір нәрсе қылып табу керек, әйтпесе мыналар бізді тірі қалдырмайтын сияқты. Пинкман, біз кәдімгідей ұсталған сияқтымыз ғой. Айтпашы, ё-моё, еще сенің анау жаңағы Groove Street бандаларың бар. Не істейміз, менің басым қатып кетті ғой. Менде ой бар. Қандай? Бізге ше андай полицейский ма сондайға кіріп кету керек. Полицейский болып жұмыс істеу керек деп тұрсың ғой, ә? Түсінуім бойынша. Басқаша құтылу мүмкін емес па? Иә, сол кезде бізге ешкім тиіспейді. Жарайды онда. Полицейский болған дұрысырақ сияқты, ФБР немесе военный спецназ. Иә, соны көру керек. Кет, орналасайық сондай бір жұмысқа. Хей, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, достар, мен сіздерге алғыс айтқым келіп жатыр. Өйткені алдында ғана 500 мыңға жетіп жатқан сияқты едік, уже 520 мыңға жетіп қойыппыз ғой, достар, қараңыздар. What the fuck? Достар, сіздер мана түрлеріңізді мені миллионға тезақ жеткізейін деп атсыздар ғой? Сіздерге көп-көп рахмет, достар. Алғысым шексіз бар ғой. Шын жүректен рахмет айтқым келіп жатты. Содан кейін, достар, менің Инстаграмыма да тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Өйткені ол жерде мынадай керемет суреттер көре аласыздар. Қараңыздар, және де қысқасын айтқанда деген видеолар бар. Сабақтан шаршап үйге келдім. Артымнан есікті жаптым. Содан кейін аяқ киімді шештім де сөмкемді жерге лақтыра салдым. Егер де осы видеоларды көргілер кесе, описанияда тұрған сілтеме арқылы өтіп менің Инстаграмыма тіркеліп өтіңіздер. Егер де достар, сіздер Динараның қалай видео түсіретінін көргілеріңіз келсе, онда Динараның Инстаграмына кірсеңіздер болады, ол да описанияда болады. Мынадай керемет видеолар бар ол жерде. Всем привет, друзья, и с вами опять Динара. Қазақша сөйле.
Сіздер мен бірге Динара. Бүгін видеоны мен жүргізетін болам тек қана. Нурик отдыхает, короче. Біз неяқта қазір адамда шайқасы дей ма, сондай бірдемсе ойын деп атық. Алты адам ішінен бізге таңдау керек екен. Оны қалай таңдайды, айтшы. Біреуді бұрдым. Не бүлдіріп атсың, ей? В общем, қысқасын айтқанда, достар, Динараның инстаграмында осындай видеолар шығып тұратын болады, менің жыныма тиген және де неше түрлі қызықты видеолар. Осымен Пинкманның оқиғасы бүгіндікке аяқталды, достар. Келесі бөлімде Пинкман мен Джимми жұмысқа орналасатын болады, полицейский болып. Егер де сол видеоны көргілеріңіз келсе, давайте, достар, осы видеоға аямай лайк басып өтейік және де арнаға подписаться етуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.